Мамлют аудандағы вакцина алуға жарамды тұрғындардың барлығы 100% екпе алды. Ол 12 мыңға жуық адам. Қазір кезде аудандық орталық ауруханада ревакцинация жүргізіліп, жасөспірімдерді жүкті әйелдер мен жасаналарға Pfizer вакцинасы салынып жатыр. Мамлют аудандық ауруханасы директорының орынбасары Ерван Машановтың айтуынша, қазіргі уақытта ауданда COVID-19-ды жұқтырған 212 сырқат бар. Оның 203-іне амбулаториялық көмек көрсетілсе, ал 9-ы стационарлық ем алып жатыр. Бүгінгі таңда Мамлют ауданда вакцинаның бірінші компонентімен халықтың 100% егілді, ал екінші компонентті тұрғындардың 93% салдырды. Бұл жоғары көрсеткіш, тұрғындар вакцинацияның қажеттілігін түсінген. Әсел Қамбаева жас ана. Ол бүгін Pfizer компаниясының Comirnaty екпесінің екінші компонентін алу үшін келді. Мен байқаған бойынша, жаңа мен таныстарым көбісі жеңіл ауырды. Кейбірлер мүлдем ауырған жоқ осы коронавирус ауруымен. Сондықтан да мен өзім шешім қабылдадым осы Pfizer вакцинасын алуға. Және бүкіл қазақстандықтарға да осы вакцинаны алуға кеңес беремін. Мамлют ауданында ревакцинациядан 4000-нан астам адам өтті. Сонымен қатар 600 жас өспірім, 22 жүкті және 116 бала емізетін әйел Pfizer вакцинасын салдырды. Әмірі Ағбатай, Алек Касинов, жаналықтар қызметі.